Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен мен Нурик KZ. Короче, мен бір блог ойнап жатырмын. Короче, мінекей бір блог мынау. Короче, ендеше каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Короче, достар, егер де осы бір блогтың ссылкасын алғыларыңыз келсе, лайк басып, тіркеліп кетейік. Короче, мінекей сындырайын жатыр. Короче, сындырып жатыр. Неге ықылық тиіп қалды просто, достар? Жерге салып, сундук шықты. Сундукты да сындырып алайық. Короче, қазір жерді үлкейту керек болады, өйткені қазір андай не жануарлар шығады. Короче, сол себептен де үлкейтейік. Мінекей, үлкейтіп жатыр. Екі блок қана үлкейтіп, мына жаққа, короче, мынаны деп мына жаққа қоя тұрайын. Неге бастап жатыр? Мына тіркеліп, лайк басып кетейік, достар. Егер де ар жақтан мынада дауыстар естіп жатсаңыздар, кешіріңіздер. Короче, мінекей, короче, тестіп осы видеоға, короче, 20 лайк жинап және де 30 подписчик жетсем, осы видеоның, осы картаның ссылкасын сіздерге қалдырып кететін боламын. Өздеріңіз де ойнап көрсеңіздер де болады. Егер де осы бір блогты ойнағыларыңыз келсе, давайте лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мен бір блог ойнағым келеді деп. Сосын мен сіздерге ссылкасын жіберетін боламын. И подписка жасап қойыңыздар. Так, мінекей шошқа түсті. Шошқа бізге керек емес, ол харам. Сол себептен де бұл харам жануарды харам, еті де харам, өзі де харам. Ол дейтін шошқа дейтін, ол, короче, не ғой, боқ суларды жейді, боқ нелерді жейді, короче, жаман жаман сондайларды жейді. Короче, сол себептен де ол харам деп аталады. Ол хауа не ғой, еті таза мал. Ол, короче, жылқы, ит, түйе, сосын қой, ешкі, солар. Басқасы ата алмай қалса, ренжімеңіздер. Сосын сиыр бар, бірақ оларда олардікі де не ғой, шошқа шықты тағы. Кет бәрі, короче, оны істей берейін. Қазып үлкейте берейік, үлкейте берейік, сонда жеріміз үлкен болады. Алдағы уақыттарда видеоны түсіретін боламын. Екінші серия шықсын десеңіздер, давайте комментке жазып кетіңіздер, екінші серия шықсын деп. Егер де мені қолдасаңыздар, мен осы бір блогтың екінші сериясын шығаратын боламын. Мінекей мынау сиыр, бұның еті, короче, таза, сол себептен де бұны өлтірмеймін өзі. Жаңағы енді жаңағы харам, сол себептен де мен оны, короче, ұшпадан лақтырып жібердім. Короче, сол себептен де ол харам. Харам тамақтарды жемеңіздер, өте зиян болады ол дейтін. Өміріңді өлуге әкелуі мүмкін ол. Солай, короче, оның етінде бар ғой андай нелер болады да, андай жаман. Мысалы да, жаман зат жейсің да, ішің ауырып бірдеңе болады, дел сондай болады. Короче, оларға дым болмайды олар. Өйткені оның аты харам болғандықтан харам заттарды жей береді олар. Короче, мусор сондайлар жейді. Короче, мына қазып болайын, содан кейін видеоны әрі қарата жалғастыратын боламын. Достар, мінекей біршама қазып тастадым. Короче, мінекей қазып тастадым, толып кетті. Короче, жерді үлкейтейін, жаңа жер түсіп кетті. Короче, жер түсіп кетті. Короче, ағаш өте керек болады. Ол Бір блокта, өйткені бұл ағаш, короче, біріншісінде ағаш көп беріледі, ең соңында ағаш берілмей қалады. Өйткені ол ағаштар не ғой енді, олар пайдалану керек, оны не істеу керек, короче. Сондықтан да оларды не істеу керек, короче. Так, мінекей, тал шықты, тал, короче, тал егеміз, короче, 1-2 сағаттан кейін. Достар, мінекей, бір блокты әрі қарата жалғастырып жатырмын. Просто жаңа қарындасым келіп қалды, сол себептен стокқа қоюға тура келді. Короче, мінекей, қазып жатырмын. Видеоны өте ұзақ қылып жатырмын, өйткені сіздер андай көрсін деп, не істесін деп. Короче, сол себептен де мен видеоны ұзақ қылып жатырмын. Давайте сол себептен де тіркеліп каналға лайк басып кетейік. Достар, жаңа қарындасым келіп қалды, екінші қарындасым келіп қалды. Ренжімеңіздер, жаңа просто ойнап жүріп не істеп қалды да. Сол себептен де ренжімеңіздер. Сіздердің де қарындастарыңыз да бар шығар. Сол себептен де, короче, қазып жатырмын. Короче, қазір кирка жасау керек болады. Верстак деген сияқты, короче. Верстак жасайтын аламыз. Екінші каналға тіркеліп лайк басып кетейік. Менің скинімді көрмесеңіздер, менің скинімді көргілеріңіз келсе, мінекей скинім. Так, мына жаққа қояйық. Жұмыртқа туып кетті ағаш. Так, мына жақта өйстіп ағашты қояйық. Бүйтіп ағашты істеп алайық та. Одан кейін мынаны істеп алайық та. Ой, не жасадық? Қазір кирка жасап аламыз, короче. Кирка жасадым, короче. Так, кетші былай. Тауық, ренжіме ұрғанына. Бірақ сен ұру керек болды. Әйтпесе алма тұрып алдың сен. Короче, не дейтін мен топор жасап алайын, топор, топор. Топор жасап алдым, короче. Так, достар, былай жағылыспа менімен. Так, қатты шығып жатса ренжімеңіздер, достар. Так, мына жақта бүйтіп не жасап алайын. Так, мінекей, бел күрек, күрек жасадым, қазып алайын. Достар, қазір қақ не түгелін не істеп болайын, сол кезде барып кездесеміз. Достар, мінекей, жерді үлкейту кірістім мен, короче. Қараған блок не мынандай жер жоқ, сол себептен де не істеп жатқаным ғой. Көп кездеседі, короче, бұл көп кездеседі. Ойламаңыздар, бұл кездеспейді деп, кездеседі. Талай кездеседі ол. Мен айтқаным дәл келеді демекшімін. Шықты тағы, тағы шықты. Топормен айыр ғой. Топормен не істеу керек? Короче, топормен айдай керек. Похуй емес, кетші әрі. Жағаспа мен қойып жібереміз, короче. Мінекей айдап жатыр, короче. Қоямыз, короче. Мынау жинап алайық. Мынаны бүйтіп. Алар кетіп қалады. Бұны бүйтіп салып қояйық. Алатын боламын. Алып жатырмын. Так, осыны